Армысыздар көпшілік, Нағыз ата жұрт еріктілерінің Астана сапары өте табысты аяқтады. Біз 14-ші ақпан күні Алматыға жолға шығамыз. Құдай қаласа 15-ші ақпан Алматыда боламыз. 16-ші ақпаннан бастап біз Алматыдағы жұмысымызды жалғастырамыз. Бір күн демалыс. Енді осы Астана сапарынан біздің нәтижеміз үлкен болды деп айтуға болады. Әсіресе Қытай лагерінен шыққан, Қытайдың лагерінде қорлық көрген кісілер бізге құпия сұхбат беруін жалғастырды. Ол кісілер өздерінің азаматтығы шыққаннан кейін бізге ашық сұхбат беретіндіктерін, ал қазірше осы құпия сұхбатты алдын ала жазып қоюға келісетіндіктерін айтты. Міне, бұл өте үлкен нәтиже деп айтуға болады. Және бір жаңалығы, біз осы Астана сапарында Қытайдың концлагер түрмелерінде болған кісілерден Қытай тілінде сұхбат алдық. Алда ол кісілердің Қазақстан Республикасының азаматтығы шыққан кезде, Қазақстанның азаматы болған кезде осы Қытай тіліндегі сұхбаттың өзін бүкіл әлемдік ақпаратқа жариялаймыз деп отырмыз. Әрине, қазақ тіліндегі сұхбат та болды. Қысқасы, Астана төңірегінен байқағанымыз, Қытайдың лагерінен шығушы кісілер де көп болды. Және Қытайдың лагерінде туыстары әлі қамалып отырған, лагерден шыққанымен де әлі үйғамақта болып, Қазақстандағы отбасына орала алмай отырған қазақтар әлі де баршылық екен. Екінші бір байқағанымыз, бұдан бұрынғы айтқанымыздай, осы Астана төңірегінде қытайшыл күштердің үгіт насихаты өте күшті екен. Сондықтан олар халықты өлімде, тойда, бас қосуларда, тағы басқа дастарқандарда үгіттеп, қорқытып, жасқап, алдап, арбап, өтіріктеріне иландырып, үкімет шешіп жатыр, тыныш отырыңдар, бәле болады, Қытайдағы туыстарыңа қиын болады деп сендіріп, туыс туғанымен, жер-жерімен, ауданыменен ұстап отыр екен. Сондықтан да құрттай ғана Алматы облысы Үштөбе қаласында бір күнде 60 адам бізге бара қалған күнде арыз бергенімен, осы үлкен бір орталық Астана қаласынан бізге арыз берушілер салыстырмалы түрде Алматы төңірегінен аз болды. Осының барлығын біле отырып, біз ендігі уақытта алдағы 2 апта көлемінде, мүмкін болса 2 апта немесе 3 апта көлемінде біз тұтас командамызбен 2 топ болып осы Астанадан 2 үйді жалға алып отырып, тұрақты түрде әрбір адам 2 аптадан істеп, одан 2 аптадан соң басқа адам орнын ауыстырып, тұрақты түрде осы Астанада жұмыс істеуге бекіп отырмыз. Ал осы Астанаға келіп 2 апта командировкалық жұмыста боламын дейтін белсенділерді біз қазірдің өзінде жұмыс тобының 4-теуін дайындап үлгердік. Ал бала шағасы мен отбасы мен ақылдасатын кісілер келесі кезегіне қалдырылатын болды. Біз сөйтіп осы ақпан айының аяғына таман Наурыздың басында біз Астана қаласына тұтасымен көшіп келіп, тұрақты түрде ауысып отырып жұмыс істейтін боламыз. Біздің қабылдаған шешіміміз осы болды. Біз енді бұл жұмыс үгіт насихат жұмысы, әсіресе Астана төңірегіндегі Қытайда туыстар әлі қамалып отырған, қамалмаса да, немесе қамалып лагерден шықса да отбасына оралмай отырған осы кісілердің үгіт насихаты, арыз құрызын қабылдау мәселесін біз халықпен етене араласып отырып шешеміз деп ойлаймыз. Сау болыңыздар, Алматыда жүздесейік.